мектеп білім бұлағы, білім өмір шырағы. Деген тақпақты барлығымыз жаттаған шығармыз. Я болса, бізге лайк басыңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Жалпы мектеп деген барлығымыздың өмірімізде есте қалатын кезең, ал сіз Назарбаев зияткерлік мектебінде оқысаңыз, онда сіздің точно мектеп кезіңіз есіңізде қалады. Себебі НИШ 2008 жылы ашылды, үш тілде сабақ өткізеді. Бағыттары физика, математика, химия, биология, халықаралық бакалавриат бағыттарындағы мектептері бар. Шымкент, Талдықорған, Нұр-Сұлтан, Алматы, Өскемен, Қарағанды, Павлодар, Атырау, Қостанай, тағы да басқа еліміздің барлық қалаларында НИШ мектептері ашылған екен. Осының барлығы небәрі 5-6 жылдың ішінде. Нұр-Сұлтан қаласы зияткерлік мектебі оқушыларының ағылшын тіліндегі математика, физика, химия, биологиядан халықаралық САТ 1 емтиханының қорытынды балы 1586-ны құрады. Әлемде орташа бал 1200. Бұл деген тамаша жетістік. Ағылшын тілінен IELTS емтиханының орташа балы 6.2. Бұл деген супер жетістік. Тек бір оқу жылының ішінде халықаралық, республикалық, облыстық және қалалық олимпиадаларда жеңістер екі есе көбейіп кеткен екен. Негізгі және жоғарғы мектепте оқушыларды халықаралық бакалавриат бағдарламасы бойынша оқытады. Бұл 35 жылдан астам тарихы бар жоғарғы сапалы білім беретін бағдарлама ретінде әлемге танылған. НИШ-та оқитын таныстарыңыз болса, мына видеоны міндетті түрде жіберіңіздерші. Олар көрсін, бізге лайк басын. Бүткіл НИШ-та оқитын оқушылар біздің TikTok-ымызды көріп лайк басыңыздар.